жүргізушілер жолдың қарсы бағытына шығып жылдамдықты сақтамайды салдарынан жол көлік апаты адам өлімімен аяқталып жатыр бұл тақырып бүгін облыстық мәслихаттағы тұрақты комиссияның кеңейтілген отырысында айтылды облыстық полиция департаменті бастығының орынбасары қанат әлиевтің айтуынша екі айда жол көлік оқиғасы төрт пайызға азайды дене жарақатын алғандар қатары да кемеген. бірақ кісі өлімі 77 пайызға күрт өсіп отыр барлығы 17 адам мерт болған жол көлік оқиғасы кезінде балалар зардап шегіп жатыр биыл 13 бала түрлі дене жарақатын алса 13 көз жұмды